Делдалсыз зәрі нарықтық бағадан 30%-ға дейін арзан. Бүгін Қызылжар ауданындағы Соколовка елді мекенде ауыл шаруашылығы жәрмеңкесі өтті. Малға қажет жемшөп тиімді бағамен ұсынылды. Мұндай жәрмеңке бұл ауданда әр сенбі және жұма сайын өткізіліп тұрмақ. Жібек Ақжанованың ауыл тұрғынына жетерлік азын аулақ малы бар. Қой, ешкі, ірі қара мал ұстайды. Төрт түлік қазір өрісте жүр. Алайда 6 ай бойы қыста қорада тұрары анық. Сол себепті қыстың қамын қазір жасау қажет. Ауыл тұрғыны 5 орама шөпті бүгін қол жетімді бағамен жәрменкеден сатып алды. Ауылда тұрған соң мал қыстағымыз келеді. Кішкене тіршілік күнделікті өмірімізге шөп жоқ деп атыр. Енді білмейміз. Құрғақшылық мынау. Қанша болатын әлі? Бірінші күн 5000-нан. Деп естіп жатырмыз, мінекі алып жатырмыз, үлгердім. Әрбір семьяға 5-5 тюктан беріп жатыр. Әлі қайда біз мал ұстаймыз, сиыр, қой, ешкі деген сияқты торпақтарымыз бар. Әлі мен өзі бір жылға 40 тюк алатын да, мінекі, әлі 5 тюк дегені міне. Тағы міне жем алам, құс ұстаймыз. Жәрменкеге қойылған 50 келілік бір қап жемнің бағасы 2,5 мың теңге. Бұл ауыл тұрғындарының қалтасы көтерерлік баға. Ну я курочек держу, курочка. 50 тауығым бар. Бүгін құстарыма 2 қап жем алдым. Бұл келесі жәрменкеге дейін жетуі тиіс. Жемнің бағасы арзан. Өзге жерден сатып алатын болсақ, онда қымбатқа шығар еді. Мал азығынан бөлек мұнда картоп пен онда сатылып жатыр. Бағаларына тоқталар болсақ, бір келі картоп 180, ал ұн 134 теңге тұрады. Аудан әкімі Жанат Садуақасовтың айтуынша, бұл нарықтық бағадан 25-30%-ға арзан. Согласно поручению әкімі облысты, мы проводим сельскохозяйственные ярмарки. Облыс әкімінің тапсырмасымен ауданда сәрсенбі, жұма күндері ауыл шаруашылығы жәрменкесін өткізуді қолға алдық. Негізінен мал азығы сатылады. Қысқа дейін аудан аграрийлері ауыл тұрғындарын жемшөппен қамтамасыз етеді. Әрине, қол жетімді бағамен. Келесі жәрменке келер аптаның сәрсенбі күні аудан орталығы Бескөлде өтпек. Майгүл Сейілбек, жаңалықтар қызметі.